Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына жаңа цифрлық технологиялар енгізіледі. Осылайша мамандар коммуналдық шығындарды азайтпақ. Бүгін осы жобаға жауапты мемлекеттік және жергілікті атқарушы органдар мен IT компаниялар Астанада бас қосып, мәселені жан-жақты талқылап жатыр. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына қандай жаңашылдықтар енгізіледі? Я морал тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына қолданылатын инновациялық технологиялар мына мен тұрған көрмеде қойылған отандық IT компаниялар тың инновациялық шешімдерді ұсынып отыр. Осы орайда бұл технологиялардың көмегі қаншалықты деген заңды сауал туындайды. Зерттеулерге сүйенсек, тек ақылды есептегіштерді орнату арқылы екі бөлмелі пәтерде жылу төлемін 36%-ға төмендете аламыз, яғни айтарлықтай үнемдеуге болады. Осындай тың технологиялар қойылған көрмені премьер-министрдің орынбасары Асқар Жұмағалиев аралап көрді. Ол өз сөзінде есептегіш құрылғыларын өндіретін отандық компанияларды қолдау керектігін атап өтті. Қазір мамандар осындай қондырғылардың көмегімен саланы цифрландыру мәселесі егжей-тегжейлі талқылап жатыр. Айтып қана қоймай, бүгінде қолға алынған жобаларда баршылық. Мәселен, ешанырақ жобасы қолға алынды. Пилоттық жоба, оның көмегімен тұрғындар үйде отырып-ақ өздерінің тұратын үйлері туралы техникалық сипаттаманы біле алады. Бұл жөнінде толығырақ қазір менің қасымда тұрған тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы қаз орталығы цифрлық экономика департаментінің директоры Қуандық Бекеновтен сұрап білсек, Қуандық Сағындықұлы, бүгінде осы тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына цифрлық технологияларды енгізу қаншалықты қажет? Өздеріңіз білесіздер, бүгінгі күнде осы тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласында шешілмеген мәселелер өте көп. Солардың біреуін айтып айтқанда, қазіргі кезде мына көп пәтерлі үйлердің санының әр қалайлығы. Мысалға, кейбір мемлекеттік органдардың берген ақпаратына сүйенсек, агенттіктің 323 мың, ал жергілікті органдардың ақпаратына сүйенсек, 78 мыңдай болып келеді. Осы орайда біздің қазіргі басталып отқан жұмысымыз көп пәтерлі үйлерді техникалық паспорттарын енгізіп, олардың бір қорға жинау. Енді кезекте екінші проблеманы айтатын болсақ, осы өзіңіз білесіздер, қазір тұрғындар арасындағы пәтер иеленуші кооперативтеріне шағымдар өте көп. Біздің мәліметтеріміз бойынша осы пәтер иеленушілердің қанағаттанатын тұрғындарының барлық 3% ғана құрайды Қазақстан бойынша. Осы орайда бізде бірыңғай ақпараттық жүйе құрылып отыр. Ол жүйенің ішінде тұрғындар өзінің пәтер иеленуші кооперативтерінің жұмысын бақылауға алады. Олардың қаншалықты қаражатты қай жерге жұмсап жатқаны, сол жұмыстарға жұмсалды ма, соның бәрін қарап, осы мағлұмат алып отырады. Осы енді айта өтетін болсақ, жаңа технологиялардың қажеттілігін осыдан бірден бірақ білуімізге де болады. Рахмет үшінді жауымызға, сіздеріңізге сәттілік. Құрметті көрермендер, жиын қазір жалғасып жатыр. Біз осында жұмысымызды жалғастырамыз. Алдағы уақытта осы тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына қандай цифрлық технологиялар енгізілетін толыққанды айтатын боламыз. Ақпарат күтіңіздер. Марал, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, әзірге сіздерді ақпарат күтетін боламыз. Жаңалықтарымызды жалғастырсақ.